Армысыздар, 23 қаңтар сенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Демалыс күндері Салихард аудандарынан келген суық антициклонның әсерінен ауа температурасы төмендеп, аяз күшейеді. Солтүстікте түнде термометр бағаны -32-40 градусқа дейін жетеді. Сонымен Петропавлда күндіз 23, Көкшетауда 19, Қостанай мен Павлодарда 16 градус суық. Орталықта қар жауады, Қарағандыда сынап бағанасы күндіз -13, түнде -18 градус суықты көрсетеді. Жезқазғанда ауа температурасы күндіз 0-11, түнде 16 градус төмен. Шығыста да қар жауады, Семейде күндіз 15, түнде 19 градус суық. Өскеменде күндіз термометр бағаны -12, түнде -17 градусты көрсетеді. Батыста таңертең және түнде тұман түсіп, көктайғақ болады, сақ болыңыздар. Сонымен Оралда қар жауады, күндіз 3, түнде 12 градус суық. Атырауда күн бұлтты, күндіз термометр бағаны +2, түнде -1 градусты көрсетеді. Ақтөбеде қар жауады, күндіз 13, түнде 18 градус суық. Ақтауда күн ала бұлтты, күндіз ауа температурасы 0-8, түнде 4 градус жоғары. Күнгейде күн жауын шашынды, Талдықорғанда сынап бағанасы күндіз -7, түнде -14 градусты көрсетеді. Қызылордада күндіз 2, түнде 9 градус суық. Түркістанда күндіз -2, түнде -7, Таразда күндіз 1, түнде 7 градус суық. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкентте күндіз 2, түнде 7 градус суық, Алматыда ауа температурасы 0-ден күндіз 5, түнде 11 градус төмен. Нұрсұлтанда термометр бағаны күндіз -14, түнде -20 градусты көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.